Сәлем, достар! Сендермен Даму QS арнасы. Бүгін сендерге мамандықтарға байланысты белгісі арқылы тап ойынын жасыратын боламын. Сендерге барлығы 10 мамандық жасырылатын болады. Ойлануға 5 секунд уақыт беріледі. Әр дұрыс жауапқа бір ұпай. Ал ендеше кеттік. Бұл мамандықтың иесін тап. Дәрігер мамандығы. Екінші мамандықтың иесі қандай? Шахтер. Үшінші мамандық иесін тап. Наубайханашы мамандығы. Ал бұл қандай мамандық иесі? Пошташы. Бесінші мамандық иесін тап. Жүргізуші. Алтыншы мамандық иесін тап. Өрт сөндіруші. Бұл қандай мамандық иесі? Тазалықшы. Қандай мамандық иесі деп ойлайсың? Полиция. Тоғызыншы мамандық иесін тап. Аспазшы. Соңғы мамандық иесін тап. Тіс дәрігері. Жарайсыңдар, достар, өте қызықты сұрақтарға өте тамаша жауап бердіңдер. Менің видеом ұнаған болса, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып өтуді ұмытып кетпе. Келесі кездескенше сау бол.